Халқаралық ғылым күні қарсаңында және медицина университетінің 70 жылдық мерейтойына орай университет қабырғасында медицина ғылымы мен денсаулық сақтаудағы жас ғалымдардың заманауи жетістіктер атты жас ғалымдардың республикалық ғылыми тәжірибелік конференциясы өтті. Толығырақ сюжетте. Семей медицина университеті еліміздегі ең ірі медициналық жоғарғы оқу орындарының бірі. Университеттің госпиталі мен басқа қалаларда филиалдарда орналасқан. Университет 1953 жылы емдеу факультетінің ашылуымен құрылған. Сол жылдары 320 студент қабылданды. Жоғарғы оқу орнының түлектері еліміз бойынша, сондай-ақ шетелдерде табысты еңбек етуде. Семей медициналық университеті тарихы бай, әлеуеті зор, іргелі білім ордасы. Осы айтулы оқу орнының 70 жылдығына орай ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының президенті атынан, мемлекеттік атынан үлкен ғылыми жұмысына, ғылым дамуына үлкен назар аударып жатыр. Көптеген қаражат, қаржандыру грант арқылы, жас ғалымдар гранттар бағдарлама арқылы осындай назар аударып жатыр. Конференцияның мақсаты медицина ғылымы мен денсаулық сақтаудағы жас ғалымдардың заманауи жетістіктерін, жас ғалымдардың ғылыми жаңалықтарын насихаттау және ілгерілету, медицина мен денсаулық сақтаудағы инновацияларда, жаңа әдістер мен жаңа технологияларды қолдану тәжірибесімен алмасу. Жиында аналық без обырын диагностикалауда, МРТ туралы баяндамамен астаналық резидент-радиолог Аида Қабылдина сөз сөйледі. Оның айтуынша мұндай диагностика салыстырмалы түрде жаңа және ол 2018 жылы құрылды. Бұл қатерлі ісік дәрежесін анықтауға бағытталған. Бұл жүйе рентгенологтарға да көмектеседі, яғни әдеттегі тәжірибемізден сипаттайтын болсақ, онкологтарға, онкогинекологтарға, гинекологтардың жұмысы кезінде жалған нәтижелердің болдырмау үшін және хирургиялық операцияларды азайту және ісік процесін обырды ерте анықтау үшін қажет. Іс-шараға Жапониядан, Ресейден және еліміздің Астана, Алматы, Павлодар, Шымкент және Семей қалалардан келген медициналық жоғарғы оқу орындары мен факультеттердің жас ғалымдары қатысты. Олар ғылыми тәжірибелік конференцияның маңыздылығын атап өтті. Медициналық жетістіктер бойынша тәжірибе алмасудың берері көп. Бүгінгі конференцияның мен үшін маңызы ол ең бірінші кезекте студенттік ғылыми қоғамдар арасындағы союзды нығайту, осы Семей медицина университетімен және басқа да медицина университеттерімен ол ең бірінші маңызымыз болып табылады. Екінші маңызы ол әрине ғылыми тақырыптар. Айта кетерлігі конференция 4 секция бойынша өтті. Қатысушылар хирургиялық тәжірибе мен ғылымның өзекті мәселелерін, заманауи терапияны, тенденциялар мен әлеуметтік қажеттіліктерді, денсаулық сақтау мен қоғам денсаулығына қатысты бірқатар мәселелерді талқылады. Аслан Ерцебаев, Әсел Айдар, Аян Серғазинов, Семей телеарнасы.